Сәлеметсіздер ме, құрметті білімгерлер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы сауат ашу және тіл дамыту әдістемесі. Жоспармен таныс болып кетсек, сауат ашу әдістемесінің ғылыми негіздері сауат ашу бағдарламасындағы оқу және жазу процесінің психофизиологиялық ерекшеліктері, оқу мен жазу дағдыларын қалыптастыру. Лекцияның мақсаты мен міндеттері сауат ашу барысында оқу мен жазу процесінің психофизиологиялық ерекшеліктерімен таныстыру. Мектептегі оқыту процесінде сауат ашудан басталатын белгілі, сондықтан оның балаға ана тілін оқытып үйретуде алынатын орны да ерекше. Сауат ашу жұмысының негізгі міндеті балаға хат таныту, яғни оған оқу мен жазуды үйрету. Сонымен қатар сауат ашу барысында оқушылардың тілі мен ой өрісін жетілдіруге де аса назар аударылады. Бұның нәтижесінде жас ұрпақ тиісінше жалпы білім негіздерін меңгертіп, адамгершілік, патриоттық тәрбие беруге негізгі қаланады. Демек, сауат ашу білім мен тәрбие алудың кілті іспеттес болып келеді. Сауат ашудың негізгі мақсаты болашақ ұрпаққа терең білім мен өнегелі тәрбие беру, сол арқылы олардың өмірге, өз отанына, ел жұртына шексіз сүйе білуін тәрбиелеу. Білім берудің негізгі бағыттарына қойылатын негізгі талаптардың ішінде аса күрделісі 6 жастағы балаларды сауаттандыру мәселесі. Өйткені мектеп есігін алғаш ашқан бала оқытудың өзіндік қиындықтары болады. Ол қиындықтар балалардың физиологиялық, психологиялық өзгешеліктеріне байланысты болып келеді. Себебі сауат ашу жұмысы оқушылардың оқуға, ой еңбегіне қажетті белгілі бір қабілетті, бейімділікті талап етеді. Жалпы сауат ашудың нәтижелі болуы даярлық кезеңде жүргізілетін жұмыстардың мейлінше сапалы болуымен байланысты. Демек, сауат ашу даярлық жұмыстарын дұрыс ұйымдастыру, ұрпақты ұқыпты жүргізуге баса назар аударылу қажет. Сауатты жазуға үйрету жұмыстары грамматикаға сүйенеді. Олай болса, белгілі бір жазу ережесі негіз болатын грамматикалық құбылыстардың сапалы түрде ұғындырылып, содан кейін қорытынды шығаруға қажет. Дұрыс сауатты жазуға үйрету үшін сөздердің дыбыс құрамына, буын жігіне ажырату жұмысы, әріп қалдырып кетпеу, әріпті алмастырып алмауға бірсыпыра көмектеседі. Сөздердің ұқсастығы мен ерекшеліктерін, теріс жазылуын, мағынасын бұзылатын балаларға ережені түсіндіреді де, жаттығулар жүргізеді де. Олардың жазуларындағы қателіктерін түзеткенде де көрсетіп түсіндіріп отырудың пайдасы көп. Сауат ашу кезінде оқу мен жазу жұмыстары өзара тығыз байланысты болады. Жақсы оқи алатын бала да таза сауатты жаза біледі. Жазуды жақсы меңгерген оқушы оқудың жеңіл меңгереді. Бір сабақтың өзінде оқу қызметі мен жазу жұмысы бір-бірімен алмастырылып, және бірін меңгеруге екіншісі көмегі тиіп отырады. Жазу, таза жазу, дұрыс жазу, сауатты жазу қай тілдің болмасын басты ұстанымы. Сауатты жазудың алғы шарты бастауышта қолданылады. Мектеп табалдырығында аталған балаға 1-ші сыныптан бастап дұрыс сөйлету үшін сөздердің дыбыстық жағы дұрыс айтылуы қадағаланады. Оқушылардың орфографиялық нормаға сай дұрыс жазуы бастауыш сынып мұғалімнің маңдай терінің жемісі болып келеді. Бастауыш сыныпта бағдарламаға сәйкес жоғарыда көрсетілген білім, білік дағдыларын қалыптасқан оқушылар сауатты жазуға дағдылану барысында графикалық түрінде қарым-қатынас жасау мүмкіндігіне ие болады. Осы арқылы жазуын ғана емес, сөйлеуін де тез, танымды мүмкіндіктерін жетілдіре алады. Тез жазу дағдысының алғашқы бастамасы әріптің әрбір бөлігін дұрыс сызып көруі арқылы қалыптасады. Әдетте мұғалім тарапынан оқушыға әдемі сауатты жаздырту ғана емес, оқушының бүкшеймей, басын тік, төмен салбыратпай, денесін тік ұстап отыруы, өзін дұрыс игеруіне қатты көңіл бөледі. Оқушылар жазу ережесін сақтап отырғанда ғана дұрыс жазуға үйрене алады. Сондай-ақ бастауыш сынып оқушыларын жазуға төмендегі талаптар қойылады. Және бұл талаптар бастауыш сыныптан барлық сыныптарына жазу жұмысын барысында орындалып отыруы тиіс. Әріпті дұрыс жазу, дәптердің көлденең сызығын ауытқымау, әріптердің элементтерін жазғанда ұзынды қысқалы қалмай тегіс бірдей жазылуы, әріптердің бірін оңға, бірін солға қисайтпай, барлық әріптерді бірдей оңға қарай сәл көлбетте жазуы, әріптердің сөздерінің арасында қашықтықты бір қалыпта сақтап отырып бірте-бірте жазу қарқынын тездете түсуі, түрлі дидактикалық жаздыру әдістері
әсері сөздік дидактикалық маңызы зор. Сөздікпен жұмыс істеу, тақырыпқа байланысты орындау шарты әртүрлі болып келген жаттығулар орындату. Сөзді сөйлем тақтада, кітаптан дұрыс көшіріп жазуға мән беру. Жазуға үйрету, мұнда мақсаты мен міндеттеріне қарай жазбаша және жаттығуларға, яғни дайындық тілдік кезеңде жүзеге асырылады. Сонымен қатар жазудың ережелері орфографиялық, каллиграфиялық және графикалық үйрету бойынша жүзеге асырылады және жазудың қағидаларын ескеріледі. Назарларыңызға рахмет.